Құрметті студенттер, бүгінгі көркем еңбек және оқыту пәні бойынша танысатын жаңа тақырыбымыз жіптен жасалған ойыншықтар. Адамдар ертеден тамаша бұйымдар ойлап тауып, оларды жасауды үйренді. Осындай бұйымдардың бірі ойыншық. Ойыншық баланы жан-жақты тәрбиелеу мақсатына пайдаланылады. Баланың дүниетанымын кеңейтуге көмектеседі. Бүгінгі сабағымызда жіптен жасалатын ойыншықтардың түрлерімен танысамыз. Жіптен дайындалатын ойыншықтың түрлері сан алуан. Солардың бірі жіптен жасалған шар тәріздес ойыншықтар. Бұл бұйымды дайындау үшін тоқма жіптер, пвак желімі, шар, ыдыс, қайшы, қылқалам, тереуіш қажет болады. Жұмыс барысында техникалық қауіпсіздік ережелері мен санитарлық гигиеналық талаптар қатаң сақталуы керек. Қайшыны арнаулы қобдишада сақтау керек. Қайшыны жолдасына үшкір ұшымен берме. Қайшыны ашық қалдыруға болмайды. Жолдасын қайшымен жұмыс істеп жатқан кезде көңілін бөлуге болмайды. Қайшылар өткір болуы керек. Және жабық сақталған жөн. Желіммен жұмысты бітірген соң қолыңды таза сумен жу. Жұмысты аяқтағаннан кейін орныңды ретке келтіруді есіңнен шығарма. Қажетті бұйымдарды дайындаған соң шарды ауамен толтырамыз. Үрілген шардың сыртын ылғал жіппен ораймыз. Оралған жіптің сыртына пва желімін жағамыз. Осылайша осы әдісті бірнеше рет қайталаймыз. Дайын болған шарды бірнеше сағатқа кептіруге қоямыз. Толықтай кепкен бұйымның ішіндегі шарды тереуішпен шаншып босатамыз және оны алып тастаймыз. Осылайша жіптен жасалған шар дайын болды. Осылайша дайын болған бұйымдарды әшекелеп сәндейміз. Келесі ойыншық – бума шашақ ойыншықтар. Бума шашақ ойыншықтар шар тәрізді жіптен жасалған әшекей бұйым. Бума шашақ әр түрлі өлшемде және түсте болуы мүмкін. Сондай-ақ оларды әр түрлі материалдардан жасауға болады. Бума шашақты дайындаудың бірнеше тәсілі бар. Біріншісі – қиылған қатырмақ қағаз сақиналарының көмегімен. Екінші әдіс шанышқының көмегімен. Үшінші әдіс саусақтардың көмегімен. Тоқма ойыншықтар. Тоқу өнері қазақ халқының ежелден келе жатқан қол өнер саласының бірі. Бұл тамаша өнер қазіргі заманда жалғасын тауып, көрші халықтардың өнер шығармашылықтарымен толысып, дамып, әсемдігімен, көркемдігімен көз тартып, эстетикалық талғамға өркендей бермек. Тоқма үшін қажетті құралдар біз жіп. Біздің өзі әрқалай бөлінеді. Мысалы, қарапайым сым темірден жасалған біз. Бұл көбінесе шұлық тоқуға, мойын орағыш тоқуға, бас киім, тағы басқаларды тоқуға арналған. Оны қазіргі таңда пластмассадан, ағаштан, бамбуктен, сүйектен жасауға болады. Келесісі, екі басы сым темірден жасалған, ортасына түтікше пластмасса кигізілген қарапайым біз. Үшіншісі үлмек біз. Аты айтып тұрғандай, іліп тоқуға арналған біздің бір түрі. Амигуруми – Жапон стиліндегі тоқыма өнері. Бұл ойыншықты дайындау үшін алдымен дөңгелектеп тоқу арқылы ойыншықтың пішінін келтіреміз. Ішіне синтефон саламыз. Кейін көзі, мұрнын, құлағын тоқимыз.
Ең қиыны ұсақ бөлшектерді тоқу. Мәселен, қолын тоқығанда екеуінің бірдей болуын қадағалау керек. Жапондықтар осы тәсілмен жасалған ойыншықтарды туысқандарына жақсы ниетпен сыйға тартатын көрінеді. Бұл ойыншықтар фриформ стиліндегі ойыншықтар. Фриформ ілмекпен көлемді еркін пішінде тоқу. Міне, құрметті студенттер, бүгін сіздер жіптен жасалатын ойыншықтың бірнеше түрімен таныстыңыздар.